Елімізде карантин жағдайында құрбан айт мейрамын өткізудің және құрбандық шалудың жаңа ережелері бекіді. Бұл туралы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы айтты. Бас мүфти құрбан айт мейрамында кәсіпкерлерді мал бағасын қымбаттатпауға, азық-түлік бағасына жеңілдік жасауға шақырды. Сонымен қатар құрбан айт намазына қойылатын нақты талаптар туралы айтты. Биыл құрбан шалу екі жолмен жүзеге асады. Бірінші жолы санитарлық эпидемиологиялық мекемелер тарапынан рұқсат берілген жергілікті қасапханаларда санитарлық ережелерді қатаң сақтай отырып, сары және жасыл аймақтарда онлайн және офлайн форматта өткізу. Екіншісі, еліміздегі қызыл аймақта тұрған өңірлерде өткен жылдың тәжірибесін қолданып, құрбан 2021.kz сайт арқылы тек онлайн тәсілмен құрбан шалуға болады. Ағымдағы жылы 20 шілдеде республика аумағында таңғы сағат 7-де қатаң санитарлық норманы талаптарын сақтай отырып, аймақтарда 10 минуттық құрбан айт намазы оқылады. Дегенмен, қызыл аймақта құрбан айт намазын оқу жергілікті санитарлық мемлекеттік бас дәрігердің қаулысына сәйкес жүзеге асырылады. Осы ретте жамағаттан қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауды, айт намазы біткен сәтте мешіт ауласында ұзақ тұрақтамауды сұраймыз. Биыл құрбандық шалатын арнайы орындарда ашық мобильді қосымшасы іске қосылатын болады. Атап айтқанда, қызыл және сарым мәртебесі бар азаматтар құрбандық шалу орындарына жіберілмейді. 20 шілде күні сағат 7:20-да, таңғы 7:20-дан бастап, сары жасыл аймақтағы өңірлердегі алдын ала жазылған тұлғалар белгіленген уақытта әкімдік тарапынан бекітілген арнайы орынға барып, офлайн форматта құрбан шалуы шала алады, әр адамға 1 сағат уақыт беріледі.